Маңғыстау облысында екі күн бойы ұйытқыған шаңды дауыл соңы қарға ұласты. Үш ай қыста көрмеген ақ ұлпаға тұрғындар таңырқап қалды. Қазір Ақтауда сынап бағанасы 0-ден 3 градусқа төмендеді. Ауа райын болжаушы мамандар сәуірдің 2-сінде күн қайта жылынып 8 градусқа көтеріледі деп отыр. Ал қала жолдары коммуналдық мекемесінен қар тазалау жұмыстарына 7 техника мен 25 жұмысшы жұмылдырылды. Олар құм мен тұз араласқан қоспаны ең қауіпті жерлерге сеуіп жатыр. 14-15 шағын ауданның ортасы, сосын 9 ботсаттың ортасы Күрговайдан төмен қарай. Сосын жаңадай қиылыс, үлкен қиылыстарға сондай шашып дайындаламыз. Қазіргі таңда уже бәрі шашылып болды.